Бүгінгі істеген жұмыстарың, бүгін 18 қызметкер шықты. Істеген тірліктеріңіз мынау, бар жоғы 100-ақ хаттама. Азында менен бастық сұрайды, айқайлайды. Короче, демалыс сұрамаңдар енді, ешкімге демалыс жоқ. Бір аптаның ішінде кім 10 хат, бір аптаның ішінде кім 70 хаттама жазады, таблица істеймін енді, таблица істеймін. 70 хаттама жазады, сол адам демалыс алады, бір апта сайын алады. Неғып ол адам кездессе 5 күнде жазбайды, 5 күн екен 70 хаттама жазады, соған демалыс беремін. Ал жоқ, кешіріп қойыңдар. Арасында үзіліп қалды ма, 69 болып қалды ма, шықпайсыңдар, демалыс жоқ, короче. Сендерге жай айтсам түсінбейді екенсіңдер. Короче, жігіттер, ертеңгі демалыс отбой, ешкімге демалыс жоқ. Ажеков, Мамыров, Оспан, Ілес, ертең как положено жұмысқа келетін болыңдар, ешкімге демалыс жоқ. Рота, короче, ертең азанда ровно 7:00-де сбор. Біреуін кешікпеңдер, как положено 7-де келіңдер. Қаруларыңды аласыңдар, Жетіден он кеткенде построение болады, сөйлесеміз.